Қош келдіңіздер. Менің есімім Александр Македонский. Егерде мен сіздерге керек болсам, томирис деп шақырсаңыздар болады. Мінекей меню ала қойыңыздар, тапсырыс бере қойыңыздар. Так, маған мясо по-тайски, цезарь салат, оливье салат, кычины, пирожное, сок және кальян. Болды. Айтпақшы, бізде картоп пино атты өте дәмді суши бар. Бәлкім қызыңызға алып беретін шығарсыз? Әрине. Тамаша. Ал сіз неге тапсырыс бересіз? Маған қара шай. Бая сайына 500. Мәштәңіз әдемі екен. Өзіңіз кім? Қой, папаңыз ба біреу алып берген шығар? Өзім әншімін. Чехолыма қарап жаман ойламаңыз. Сапожник 5 сапог деген сияқты ғой. Болды, келді. Ренжімеңізші. 100 теңгем жетпей қалды. Соткаңыз нөміріңіз бересіңізші, мен сізге баланс қоя салайын. Жарайды онда. Маған бағанағы әніңізді айтып берсең. Алдасаң да, арбасаң да, таңдасаң да, басқаны сен жаным. Қалмасаң да, әрқашан да, арналады енді әнім. Ай, жақсы ма? Күннен сұрап, айдан сұрап, жауабы жоқ, қайран сұрақ, өзің дейтін, көзілмейтін кездер ай. Аңсаттырып, шашаттырып, арамызда алшақ қылып, қамығатын, сағынатын сөздер ай. шақырмаймын. Сен бақсы өсімін, бақсы олмын, классына еш жарамасын, бірінші. Кетесен дуатпен шықпайтын ғой. Сұғам, бір пердем алдында жылап қалды. Асыл, мешқасын ба? Бір пердем сұғам. Кетесен біздің папа мешқасын ба не? Папа айтам, айтып деттің. Папа айтам ба? Сұқпайым? Үлкен ғой ол, деу ғой. Кішкентай кезде кішкентай болған ғой. Асыл, мешқасын ба? Ананы бір пердем, бытшып қойған мешқасын ба? Сұғам. Кетесен жетінші кәсі арма мешқасын ба не? Сұқпайым? Сен арма мешқасын деп айтып қойып бесін атыңды бытсын жап деттің. Сұқпайым, айтпа. Асыл, мешқасын ба? Сұқпайын. Сен не, бірінші кәстар әлі сені шықпайсың ба не? Сұғам, бір пердем алдында сұрақ қалды ғой. Ұрам. Сен екі оқисың да, бірінші кәстар әлі сені шықпайсың. Үй жақтағы балалардың бәріне айтам, сені әлі сені шықпайды деп сен чөтсің айтам. Сұғам мен оны, сұғам әлі сені мен оны, Детство, ты куда бежишь? Детство, ты куда? Ойбай қасқа өліп қалды ау, ой қараңғы. Өліп қалды ғой анау, айтсаңдаршы бар. Не қарап тұрсаңыз? Нөре қатын екем нөре жүргенші бар. Басашы бар. Алла, қумашым, мынау кино ғой. Сенің даусыңды біреу естіп отыр ма? Неме өзімен өзің жылап отырсың? Бұл актерлар ойластырылған кино. Әкеш, одан да бір футбол керек. Жылап қаншытың ғой. Пас берсең, 6 нөмірге пас берсең ашық қой. Ой, көппәй. Мына Рамысты шығару керек, тренерін алмастыру керек. Ей, Төкен, сені ешкім тыңдап отқан жоқ. Сен телевизордың бер жағында отырсың. Сені ол жақта ешкім естімейді. Ақырып, өйтіп бақырып, даусың шығармақ қой сен. Маған жаңа айтып отыр едің ғой. Ойбай. Маған айтпайды үші, айтпа бірдеңе ұнады. I love is alive, and so we begin. Қасен, мына сендердің терезелерің бар ғой негіз. Дұрыс салынбаған. Күн түспейді, ертең сквозняк айдайды, мына стресс болады, үйің сасиды. Сосын мына бар ғой, қабырғалардың үрегені қантеді. Стяжканы қарашы мені. Дұрыс емес құлайды ертең үйге. Аман жол сол өзбектерді өздері ба келген. Істеп берген тұрымда далаға барып ақылдасып. Мынада ат қош жоқ. Ертең шатырыңда қар тұрады, су кетпейтін әр адам бар ғой. Қой, не бір парарақ келді нормально деп айтып кетті. Бір данышпансың айтып кеттік отырайықшы. Стройкадан яшып кетті. Ана YouTube дейтін сайт бар емес па? Бар. Сонда арабтарды қарап едім мен бай екене ойбай. Олар деген мұнаймен байып отыр ғой. Ешкім жұмыс істемейді олар жақта. Туылған балаға 150 мың доллардан береді екен әке. Кетай ба? Рас! Ойбай, бізде туылған бала 7 мың доллар қарызға кіреді дейді ғой. Қазіргі балалар слабый. Шай ішейікші. Шықтай едіп алып қайда барайын өтсіне? Мама, көшеге шыққалы жатырмын, қалай киім? Көшеге шықсам сағат 11-де қайтатын бол. Қазір қаншама адам ұрланып жатыр. Сен де ұрлап кетіп жүр. Үйде жалғыз баласың өзі. Қойшы мама, жасым болса 20-дан мені кім алады? Үйбай, анау жасы 35-те Ақылбайды ұрлап кетті ғой. Жоқ қой, қазір ешкім таба алмай жүр. Қой. Мама, ондайға барғалы жатқан жоқпыз. Біз суға барамыз тек балалармен.
ей су демекші ана көрші ауылдағы қыз батып кетіп оған жігіт құтқарайын деп жатыр екеуі бірге ағып кетті өліп қалды қазір екеуі де жоқ шылын жасайын деп жатыр ертіп қой қойшы мама қайдағы су біз балалармен клубқа барамыз болды кеттім ойбай көтек клубқа мен сені жібермеймін шешін анау алмаз білесің ғой алмазды таныс болып пышақтап кеткен ол жерде күлке ей ішетіндер шегетіндер жүреді ол жерде шайтандар ол жерде барлығы жүрген бармайсың клубы құрсын мама қойшы болды жарайды алаңдамашы әйтеуір машина келтіреді қой машина айдамайсың сен алдында анау коллектив жадыра көріпті қызынан өтіп барады дейді ғой сен мен айда деймін ғой мен саған осы қойшы бас мама анау артында отырып балалар давай деген сайын тірейсің ғой 180-ге оңбаған қой жаяу жүр жарайды мама алаңдамашы жаяу барайын жарайды маматайым алаңдамашы мен сені көргеніме қатты қуаныштымын бар ғой сенің тойың болды содан бері енді бір жылдан кейін барып көріп отырмын ғой ана енең албасты бетінен май шығып саз бет болып тұрды ғой ана тойда көргенде бар ғой енең туралы айтпашы маған енені қойшы пожалуйста ол кісі мына жерде тұр ене деген мына жерде тұр нормально по душам сөйлесейікші нормально тек қаппыз енді мен енді тұрмысқа шықпағанмын ғой білмеймін ғой енді қалай болатынын басында күшті болады шығар не сұрақ қойып отырсың түсініп отырмын басында любой нәрсенің басы тема басталады бір екі үш ай тоқтамайсың базар жоқ одан кейін любой нәрседен жалғады екенсің мысалы сен күнде рожки жей берсең жалғасың ғой сол сияқты ғой сендер жақта таңғы сағат 6-та тұрып алады дейді ғой шынға сол рас әтеш тауықтармен бірдей тұрасың ғой общение дейсің ғой общение печенье тауықтармен и сәлем бересің ғой күнде мынау ата енеңе таңертең тұрып сәлем бересің достал мынау уже дала сыпырасың пол жуасың үйдің қонақтарын күтесің уже келін болу деген мына жерде тұр адамдары мынандай базар жоқ пысық болып шығасың мен уже отыра алмаймын міне сенің мына сөздеріңді естіп мен қалай байға келемін мен қорқып отырмын айман немене қорқып отырсың сен бірінші жігіт тауып алсай жан сен бағаннан бері маған бір нәрсе айта алмай тұрсың не айта алмай тұрсың айтшы ертең әскерге кеткелі жатырмын не айтып тұрсың сенің денсаулығыңа жарамайды ғой сен май табансың ғой білем ғой үйдегілер сөйлесті әскерге кетемін ертең сонда бұл екеуміздің соңғы кездесуіміз ба сен сонда күтпеймін дегің келіп отыр ма не жоқ күтемін ғой біздің екеуміздің арманымыз ше арманымыздың барлығы сен күтсең орындалады уәде бересің ба сәлем жаным қалайсың мені сағындың ба әрине сағындым не істеп жатсың неге звондамай кеттің кімнің номері мынау мен бүгін сол қарауылдамын жақында сотқа аламын сол кезде өзім звондаймын мынау менің нөмірім емес ар жақта қалай болып жатыр өзі ұрмай ма ешкім менің ана ағам псих болып қайтып еді сен де жарты бас болып қайтпа жан қандай таяқ жеген ей бараса бүкіл детальді мен қарадым ғой қазір 2 ротаны қарап отырмын армияға барғандардың барлығы қырдың жойдым дейді сонда кім таяқ жейді ей оны қойшы жарайды сен өзі мені күтіп жүрсің ба бар жоқ 98 күн қалды жігіттерге қарама мені күт әрине күтемін батып зулайды бұл уақыт тілеймін саған міне 80 жылдағы бүкіл музыкаларды жазып алып келдім тыңда алуа қара төкен бір жүрген қуғынбай болдым ғой сол кезде шашың болса бера пұтыңнан кала киіп алып 65-тері болып сол клубтың барлығын сыпырып жүретін едіңдер ғой аха бұл түк емес осы өлеңмен сені сындырдым ғой қазір қосам есіңнен кетпеген шығар әлі 65-тер ойбай алуа осы өлең екеуміз талай жерге апарды ғой білесің ба вечеринка болған кезде мен сен форчкаңнан күтіп алатын едім ғой бүйтіп айтпашы төкен мына өлеңдер өлең ғой қазіргі өлеңдер не менің айтпақшы жақсы көретін өлеңді білесің ба қандай все что раньше было все что раньше было мынау қарашы мына жерге ата аналарға қол қой деді өзің қойып алшы әшейінде қойып жүрсің өзің мама мен бүгін математикадан сабақтардан 5 алдым қай иә молодец құтты болсын қойшы сосын тексере баш 5 сабақтан 5 алдым мама молодец баш кетші бар тексермейсіңдер осындай берейші сен баланың қутыңдауың жаңа болды осы жұрттың балалары сияқты күнделігін тексертіп қаншалағанын көрсетіп өтпейсің сен бала иә көрсетпе күнделігіңді қаншалап жүрсің не істеп жүрсің не оқып жүрсің бол көзің бақ айтпай бошайшы иә қол қойылмаған мынау не 2 мынау не 3 не оқып жүрсің сен бала мама мына жерде 5 алдым соны қарашы міне мына жерде оны нағылай 5 алған 2 тұрған жоқ мына жерде ой оңбаған иә оқымай мама бүгін бәрімізге 2 қойды мен ғана емес елдің балаларын айтпа маған өзіңде анау ғалияның баласы қарашы қалай оқиды 5-мен оқиды Алияның баласын қара мама сол Алияның апайдың бәрінің балаларына бүгін 2 қойды ғой бәрі 2 алды деймін бүгін өзің қарабасың жауап бер баласы жүректің балаларын ой оңбаған иә оқымай орнынан қаласың сен теріс оққыр тартып жіберейін ба